Ана, осы бір 3 әріптен құралған сөзде бүкіл әлем сыйып кетердей бар мейірім мен махаббат жиналғандай. Перзент үшін түн ұйқысын 4 бөліп, әр сәтіне, қылығына сүйсіне жүріп, қалай ер жеткенін де кейде байқамай қалардай. Кейде әлі де сол балалық балғын шағындай өбектеп, бар мейірімінде арнап жатады. Жазира соңғы уақыттарда қатты толқып жүр. Тұңғышы, аналық махаббатының бастауы болған ұлы Сержан үйленгелі жатыр. Көптен бері махаббатқа мас болған жас жігіт анасына сүйгені туралы жиі сыр шертетін. Жасы да биыл 20-ның алтысына келіп есейіп те қалды. Өзінің жап-жақсы кәсібі де бар. Алғыр, пысық баласы әрдайым анасына қорғанда болып жүретін. Артынан ерген 3 бауырына да қамқор. Қолы қалт етсе, үйдің жұмыстарын да жасап, әкесіне қолғабыс ететін. Сондай алғыр баласының үйленем деп тойдың алдын ескерткелі Жазираның түн ұйқысы 4 бөлінді. Болашақ келіні туралы бар білген таныстарынан сұрастырып та көрді. Енді ғана 19-ға толған қыз биыл колледжді тамамдапты. Енді мамандығына сай жұмыс таппай жүрген сияқты. Шыққан тегі де қарапайым шаруа отбасы. Әкесі такси жүргізушісі, ал анасы үй шаруасындағы әйел. Біреуден алды, біреуден артта өз өмірлерін сүріп келе жатқан болашақ құдаларына іштей көңілі толмаған ана жүрегі бір түрлі беймаза күйге енді. Өзінің ақылды, әрі пысық баласын бақуат тұратын құрбысының қызына қосу ниеті болған тілегі де орындала қоймағаны. Сержан мен Анель қаладағы парктердің бірінде кездейсоқ танысып қалған болатын. Алғаш көрген сәтінде-ақ сұлу қызға назары ауған жігіт оның көңілін бірден таба алмады. Қаншама күн колледж алдында жағалап, ұялысына да тыныштық бермей жүріп, әрең көндірді. Ал еркелігімен, сүйкімді қылықтарымен одан әрі баурап алған қызға үйленуге асыққан Сержанның ниетін анасы қолдай қоймады. Балам-ау, неге сонша асығасың? Сәл танысып, араласып көр. Одан қалды қай жерден шыққан, тегі қандай, зерттейік. Отбасы болу сен ойлағандай оңай емес. Ту, анашым, осы сізді әкем бір көріп алып қашып кетті емес пе? Бір-бірлеріңізді танымасаңыздар да бақыттысыздар ғой. Ал біз Анель екеуміз араласып жүргенімізге міне 3 айдан да асыпты. Ай балам, бәрі сен ойлағандай оңай емес қой. Енді қандай жандармен құда болып жатырмыз, қыз қандай, сұрастырайық, сосын көре жатармыз, деп алдына ас қойды. Я, анашым, жарайды, сіздің дегеніңіз болсын, деп тамағын іше бастаған Сержан іштей өз жоспарын құра бастады. Құрбысымен бүгінгі күнін талқылап, болашақ құдаларын менсінбегенін айтып, Марал мен Сержанды қосу туралы өз ойының ұшын шығарып, енді айтып келе жатыр еді, сигналдатып, шулаған жастардың дауысынан селт етіп, терезеге жақындады. Жазира жеңге сүйінші, келін келді. Ақ құрдасым сізге келін әкелді, деп Сержанның жан досы Алмат үйге жүгіріп кірді. Дәл сол сәтте сазарып кеткен Жазира тұрған орнында қатып қалғандай. Айқайлаған, шулаған жастардың даусынан көршілер мен жақын жердегі ағайын туыстар да тез жинала қалды. Елден ұялғаннан ғана Жазира іздеп жүріп, сандығының түбінде жатқан ескілі орамалды алып, әрең салды. Барлығы қуанып, келінге құтты болсын айта, бірден топырлай да қалды. Бәрінен де әкесі қатты қуанып, шапқылап бүкіл туысты жинап, тойдың қамына кірісіп те кетті. Кәсіпкерлікпен айналысатын бұл отбасының жағдайы жақсы тұратын. Ауылда шағын дүкендері, қалада бірнеше киім дүкендері бар. Отбасының отбасылық кәсібін әкесі мен Сержан бірге басқаратын.
Ал ауылдағы шағын дүкенді Жазира қалған балалармен бірге дөңгелетіп отыр. Елден ұялғаннан ғана барын салған Жазира беташарын өткізіп алды. Артынан кештетіп, қуғыншыларды да күтіп, барлығын жақсы шығарып салған соң, өзінің жаңа статусына марқая арқаны кеңге салып, ене атты рөліне енді. Дегенмен жаңа түскен келінге ене болу әркімнің қолынан келсе де, оны өзіне жақын тартып, ана бола білу көпшіліктің қолынан да келе қоймасы анық. Келіннің шыққан тегіне көңілі толмаған Жазира Анельді алғашқы күннен жақтыра қоймады. Одан қалды пысық, әрі сұлу баласының таңдауы бойы кішкентай қара қызға түскеніне іші күйіп барады. Айналасы толған әппақ, бойы ұзын, сұлу қыздар болғанда, мына қап-қара қызды қайдан тауып алған өзі? Деп іштей ашуланып та қояды. Ал сонша өбектеп, бар жағдайын жасап, өсірген баласының ешкімді тыңдамай үйленгені жанына батты. Осы уақытқа дейін баласының айтқанынан шықпай, не десе де көнетін, әдетінде үйренген ана жүрек баласының бұл қылығына қарсы айрылғандай еді. Не болса да енді ештеңені артқа қайтара алмайтыны рас. Өзі жас болса да Анель өте пысық екен. Таң атпай ерте тұрып, есіктің алдын жинап, ата-енесіне сәлемін салып, дәмді етін, таңғы асын да дайындап қояды. Үйдегілердің барлығы жас келіннің әдебіне сүйсініп, оны ерекше құрметтей бастады. Тіпті салттан хабары бар жас келін барлық қайны-қайынсіңлілеріне есім қойып, аттарында атамай жүр. Ал жасаған тамағы тіл үйіріп, сондай дәмді болғанына барлығы мақтайтын. О, келін келіп, үйіміздің сәні кіріп қалды. Мұндай таңғы ас ішпегелі қай заман, деп қайынатасы дастарханға жақындап отырды. О, бутерброд, жақсы болды ғой, мектепке ала кетемін, деп кіші қайнысы біреуін сөмкесіне сала бастады. Тоқтаңыз ерке бала, келіңіз, әдемлеп салып берейін, деп Анель де оны пакетке салып, сөмкесіне салып берді. Үйдегілердің бұл қылықтарына іштей тыжырайған Жазира, «Тү, тамақ көрмегендей, өмір бойы аш отырғандай болдыңдар-ау. Осы жас кезімізде бізде жүгіріп істедік қой. Дереу ұмытып қалғандарын-ай», деп жақтырмай келінінің қолынан шайды ала, кесесіне көзін аларта қарады. «Ай, келін, не мені жақтырмай отырсың ба? Шайды сонша толтырып құйғаның несі? Жақтырмасаң айт, шайды өзім құйып ішемін», деп тыжырайды. «Жоқ анашым, байқамай қалғанмын ғой. Оның үстіне біздің үйде шайды толтырып құятын еді. Соған үйренгенмін ғой. Енді ол сенің үйің, ал бұл менің үйім. Сондықтан менің заңыммен болады бәрі», деп шайын сораптап ішті. Енесінің алғашқы күннен жақтырмағанын сезсе де, Анель көп көңіл аудармауға тырысты. Енесінің көңілінен шығу үшін де барын салып, ұзақты күн еш тынбайтындай еді. Таң атпай ерте тұрып, түннің бір уағына дейін жыбырлап, тірлік жасап жүре беретін. Сонда да енесі жоқ жерден ілік іздеп, тірлігінен мін іздеп отыратын. Бір күні тамағыңның тұздашы десе, екінші күні тым майлы деп әйтеуір жақтырмай отыратын. Ондай сәтте көңілі түсіп қалса да, байқатпауға тырысатын жас келін, соған ұнаймын деп барын салуға тырысатын. Жақтырмай отырса да, келіннің дәмді тамағын тауса, одан күнде пісірген тәттілерін жей сала жатып қалатын Жазира түні бойы асы қорытылмай, асқазаны ауырып шығатын да, таң атпай соны таңғы шайда айтып, үйдің берекесін алып отыратын. «Тү, анашым, енді өзіңіз көп жеп қойған боларсыз. Басқа ешқайсымыз ауырмадық қой осы», деп келіншегін қорғағысы келген Сержан бүгін анасына қарсы сөйледі. Сол-ақ екен, қолындағы шайын тастай салған Жазира аһ ұрып жылай кетті. «Иә,
Дұрыс. Келіншегіне тиіп жатырмын да, я? Қорғап шықтың дерек. Не дегенмен сүт берген ары жат, төсек берген бер жат болып жатыр да, я? Анашым. Әй, қатын. Не өтірік пе? Келіншегіне бір сөйлеп қалған еді. Жаны шығып кетті ғой. Бүйтіп берген шайларың бар болсын, деп жылай орнынан тұрып кетті. Күндізгі бақытты көңіл күйінің тас талқаны шыққан Анель жанарына толып қалған жасын әрең тыйып отыр. Дәл қазір біреу сөйлесе ытқып шығуға дайын. Кішкентай ғана тістеген нанын өзі шайнай алмай түйіліп отырып қалды. Түстен бері ештеңе жемеген балалар таласа тамақты жеп қойып, соңында таласып кетті. Тамақты аз жасағанына тағы сөйлеген енесінің сөзін көтере алмаған Анельдің жанарынан жасы домалап кетті. Барынша сездірмеуге тырысса да, жасы тоқтамай, оны сүртіп әлек болды. Соңы болмаған соң шайды желеулетіп, орнынан тұрып кетті. Келіншегін жақтағысы келіп, сержан тағы сөйлеген еді. Таңнан бері қалада жүргеніне шыдай алмаған Жазира айқайға басты. Тіпті күйеуінде тыңдағысы келмей, айқайлап, соңында өзінен өзі боз боран болып жылап, бөлмесіне кіріп кетті. Осылайша тағы бір күн осылай берекесіз аяқталды. Түні бойы жылап, көз ілмеген Анель болса, әбден өзін жеп бітті. Не істесе де жақтырмайтын енесінің көңілінен шығу мүмкін емес сияқты кейде. Амалсыз бәріне көнуден басқа шара таппағандай. Күнде үйде ұрыс-керіспен той күні де жақындап қалды. Келінін аса жақтыра қоймаса да, байдың әйелі деген статусына сай болу үшін барын салған Жазира құдалық пен тойдың әр сәтіне ерекше дайындалды. Дегенмен құдасының әкелген дүниесі мен киттері ұнамағанын қанша жасырғысы келсе де, тырысып жүрген бетінен ақ анық аңғаруға болатын еді. Той бойы тек өз достары мен құрбыларының жанынан шықпаған Жазира жаңа құдаларына тек тост барысында ғана бетпе-бет келіп, былай еш сөйлей де, мән бермей де қойды. Қызының бақыты үшін де үнсіз қайтқан Анельдің анасы құдағиының мінезін бірден ұната қоймады. Дүбірлі той да өте шықты. Үйге құтты болсын айтып келген әр жанға тек өзі мен достары туралы айтқан Жазира келіннің жүгіне қатысты сөз арасында қыстырып та қалатын. Білмеймін ғой. Құдағи білетін шығар деп ойлағанмын. Қызы да айтқан болар, біздің қандай отбасы екенімізді. Әйтеуір, бұрынғы заманның сандығында қалған мата шутасын әкепті. Оларды қаз дүкеніме қойсам да өтпейді. Оны қайтем енді. Ертең өзі шақырса, апарып берермін енді, деп құдағия әкелген киттерін лақтырып ортаға тастады. Жазираның мінезіне қанық туыстары да үндей қоймады. Келген қонақтарға қызмет етіп жүрген Анель болса, енесінің сөздерін естіп, тамағына тірелген өксігін баса алмай, бөлмесіне әзер жетті. Бір бұрышқа тұрып, өзін баса алмай жылап, әбден ренішін шығарды өзі де. Қанша жүрегіне жақын алмайын десе де, ата-анасының тірнектеп жинап, әкелген дүниесін менсінбегені жанына қатты батты. Таңнан кешке дейін үйдің тірлігінен босамайтын Анель соңғы уақытта өзін қатты тастап жіберді. Бөлмесіне кіріп, өз-өзіне қарауға, күтім жасауға да шамасы келмейтін. Кешке сүріне, әрең бөлмесіне кіретін келіншек, тіпті күйеуіне де көңіл бөле алмайтын халге жетті. Таң атпай, әйтеуір бір тірлік тауып қоятын Жазира келініне еш тыным тапқызбайтын. Баласы сәл келініне жақындай кетсе, іші қыз қайнап, дереу ашулана кететін. Жұмыстан шаршап келсе де, анасының келіншегін жамандауы, одан Анельдің де қашан қарама томаға тұйық, қабағы қатулы жүруі соңғы уақытта сержанның да шамына тиіп жүр.
Жұмыстан ашуланып келіп, сәл айтқаны болмай қалса, айқайлай жөнеледі. Жауап беріп жатса, сөз таластырма деп, одан әрі басып тастауға да тырысатын. Онсыз да күнде енесінің көңілінен шығамын деп жүргенде, енді күйеуінің өзгеріп шыға келгені Анельге қатты соққы болды. Сондықтан да жиі жылап қалатын. Бұл үйде бұрынғыдай ешкім сөзін сөйлемейтін болған. Адам өзін төмен санап, бұға берсе, оны айналасы да дәл солай жерге ұра беретіні бар емес пе? Анельді де дәл солай келген жері түртпектей беретін. Баяғы жалындап жанып тұратын қызда жұрнақта қалмағандай. Анель деймін. Немене, құлағың керең бе? Қайдасың? Деген дауыстан шошып кеткен келіншек далаға жүгіріп шықты. Жұмысынан ертерек келіп қалған сержан жолай анасының дүкеніне кірген еді. Ол да отқа май құйып, келінінің тағы бір ісін түгендеп, жамандап жіберді. Онсыз да жұмыстан шаршап, сіркесі су көтермей келе жатқанда, анасының мына сөзі жығылғанның үстіне жұдырықтай болғандай. О, келіп қалыпсың ғой. Құлағың керең болған ба? Не естімейсің? Жаңадан бері айқайлап жатырмын ғой. Үнемі сол ғой, бұлжырап жүресің. Сендерге жақпай қойдым осы. Не дейсің? Тағы қайталашы, деп иегінен қысып тұрған сержанның көзі қызарақтай кетті. Қайтала деймін. Ауырып кетті сержан, жіберші. Тілің шығайын депті ғой. Иә, анам дұрыс айтады екен. Сен тек менің алдында өтірік жуассың. Басқа уақытта жалмаусың ғой, деп итеріп жіберді. Бұдан әрі екеуінің орталарындағы жанжал өрши кетті. Тіпті бірнеше рет ұрыс барысында сержан Анельге қолда көтерді. Барынша отбасын сақтап қалуға тырысқан келіншек үнсіз көніп, бұл жағдайды жасырын ұстауға да тырысатын. Болмашы дүниеге ұрыс басталып, соңы үлкен дауға айналды. Соңғы уақыттағы қырғи қабақ соғыстан әбден шаршаған Анель де соңғы кездері сөз қайтаратын болған. Оған шыдай алмаған сержанда аямай соққыға жыға жөнелді. Менің бір анамның көңілінен шықпаған қатын маған керек емес, деп шашынан сүйрей сыртқа қарай тарта бастады. Әкесінің доғар деген сөзінде тыңдағысы келмеген сержан Анельді сүйрей көлікке салды. Қазір айнып қалып, тағы қалып қоймасын дегендей жазирады айқайға басып, жылап, өтірік рөлге кіре кеткені. Ашудан көзі қызарып кеткен жігіт көлікті бар жылдамдығына баса, көшені шаңдата, Анельдің үйіне қарай зулап келді. Жол бойы, қойшы, олай жасамашы, әлі жарасамыз ғой, бұлай мені масқараламашы, деп жалынған келіншек қанша тырысса да бұл жолдың соң еді. Отбасы тек екеуден тұрмайды. Ондағы әр кейіпкердің өз орны, ықпалы бар. Әсіресе жас жұбайларға үлкендердің қолдауы ауадай қажет. Қателігін көрсе демеп жіберіп, әр жетістіктеріне бірге қуана білсе, керегесін кеңге жайып, еңселерін тіктеп алары сөзсіз. Жарым деп сенген жанның қылығы жанына қанша жара салса да, Анель барынша отбасын сақтап қалуға да тырысты. Бірнеше рет үйге кешірім сұрап та келді. Дегенмен келіннен құтылғанына қуанған Жазира Анельді ауласына да кіргізбей қойды. Бір сәтте шаңырағы шайқалып, сүйгенімен айырылысқан сержанға да ауыр еді. Бір жағында анасы, екінші жақта сүйген жары. Жүрегі келіншегін алып келуді қанша қаласа да, сол жалған көкіректікпен анасының тілегі оны мойын бұрғызбады. Тіпті кейде ішімдікке сылқия тойып, үйіне келмей қаладағы пәтерлерінде қонып қалатын. Келіні үйінен кете, өзінің жоспарына кіріскен Жазира құрбысының қызы Маралды келін етуге асық. Күнде кешке баласына Маралды мақтап, одан қалды түрлі сылтаумен
екеуін бірге жұмсай беретін. Бастапқыда кішкентайынан бірге өскен қызды қарындасындай көрген Сержан қызға жолай қоймағанымен, анасының күнде айта беруімен соңында үйленіп тынды. Ажырасқандарына небәрі 1 айда өтпей, күйеуінің өзгеге үйленіп кеткені Анельге өте ауыр тиді. Бір бөлмеге қамалып, күйзеліске түскен қызына алаңдаған ата-анасы мен бауырлары барынша қолдауға тырысты. Осылайша жаңа өмірге ақырын үйренсе бастаған Анель қалаға жұмысқа тұрып, өткеннің сызын артта қалдыруға тырысты. Ешкімді тыңдамай, өз дегенін жасатқысы келген Жазира құрбысының қызын алып, көп өтпей-ақ бармағын тістеп қалғандай. Өйткені байдың ерке қызы тамақ жасамақ тұрмақ, еш тірлікке икемі жоқ еді. Бақуат тұратын құрбысы қызының тірлігін үйіп әкеп, Жазираның ел алдында мерейін өсіргенімен, келіні жиі ұялтатын. Ұйқысынан әрең түскі 12-де тұрғанымен қоймай, қит етсе қалаға жүгіріп, аңдығаны сән салоны Сержан еді. Көрінгеннен қызғанып, болар болмасқа ұрыста шығаратын. Ондай сәтте ашық жараны одан әрі тырнағандай болып, Жазираға күйеуі де сөзбен тиісіп қалатын. Сауап саған, бұл да кем. Жүренді, өз келініңе келін болып. Айттым саған. Ей, жастардың арасына түспе дедім. Тыңдамадың. Ал енді отыр. Осыған риза болып. Деп қолын бір сілтеп далаға шығып кетті. Өзегін өртеген өкініші түн ұйқысын расында 4 бөлді. Таңға дейін көзілмеген Жазира Анельдің қадіріне енді жеткендей. Бірақ тым кеш. Бұл өмірде ақша, байлық, мансап маңызды болған сонша көзін шел басып, кейде жанындағы жақындарының да қадіріне жетпей жатады. Дегенмен бұл өмірдің жазылмаған бір ережесі бар. Бәрі уақытша. Ортадағы сыйластық қана адамдарды сыйлы етеді. Сондықтан жақындарымыздың алдында қадірімізді жоғалтпайық. Сыйлы болайық. Әңгіме ұнаса лайк басып, пікір қалдыра кетіңіз. Құрметті тыңдарман.